жер сілкінісіне қатысты толық ақпаратты төтенше жағдайлар министрлігі дағдарыс жағдайларында басқару орталығының кезекші бөлім бастығы Елдор Райымбековтен білейік. Елдор, армысыз, елімізде республикалық штаб құрылды. Жалпы оның мақсаты не, немен айналысады, осы туралы айтыңызшы. Аман сармы, құрметті әріптестер, осы жағдайға байланысты министрдің тікелей тапсырмасымен республикалық жедел штаб құрылды. Бұл жерде барлық азаматтық қорғау қызметінің өкілдері қатысып отыр. Қазіргі кезде әр қызмет өзінің жұмысын толығымен атқарып жатыр. Бұл жерде тыныс тіршілікті қамтамасыз ететін нысандардың жағдайы және де осы аймақтағы біздің департамент қызметінің қызметкерлерімен және де жергілікті әкімшілікпен атқарылып жатқан жұмыс. Өздеріңіз білесіздер, осы ақпарат біріншіден бізде 5 балл тіркелді және Қонай Алматы облысы 4 балл, Талдырғын Шетіс облысына 3 балл. Осы өңірлерде жедел штаб және де азаматтық қорғау қызметінің барлық жүйесі қосылып, хабарландыру жүйесі жүргізілді. Қазіргі кезде келіп жатқан ақпараттардың толығымен барлық бұқаралық ақпарат құралдарына және де әлеуметтік желіге беріледі. Елдор Мұлжза, ақпаратыңызға рахмет. Құрметті көрермен, осы сәтте дүрбелеңге берілмей, тек ресми ақпарат көздеріне сенулеріңізді сұраймыз.